Келесі кезекте өткізгіштерді тізбектей жалғаған кезде вольтметрлердің мәндері нешеге тең болады, яғни кернеудің мәндерін анықтап көрейік. Бізде мына өткізгішіміз тізбектей жалғанып тұр. Бірінші өткізгішіміздің кернеуінің мәнін көрсетеді. Мынау бірінші вольтметріміз, міне оған параллель жалғанып тұр. Мынау бізде екінші жүктемеміздің вольтметрінің мәнінің көрсетуі 8-ші бөлікті көрсетіп тұр. Және мынау бізде жалпы өткізгіш бойындағы екі өткізгіштен де өтетін кернеудің мәні нешеге тең екендігін көрсетіп тұр. Мынау өткізгішті біз тоқ көзіне қостық, яғни мынау жалпы көрсетуі бойынша 11-ші штрихті көрсетіп тұр. Мынау бірінші жүктемемізде 3-ші бөлікті көрсетіп тұр, штрихті, және екінші жүктемеміздің кернеуінің мәні бізде 8-ші бөлікті көрсетіп тұр. Яғни бір бөліктің құны бізде 0,5 деп алатын болсақ, мынау бізде 4 вольт мәнді беріп тұр. Мынау бірінші жүктемеміз бізде 1,5 вольтты көрсетіп тұр деген сөз. Және мынау бізде жалпы кернеуіміздің мәні 5,5 вольтты көрсетіп тұр деген сөз. Яғни бұдан шығатын қорытынды жалпы кернеу жеке өткізгіштердің бойынан өтетін кернеулердің мәнінің қосындысын құрайтындығын дәлелдеп отыр.